Хей, баршақтарыңызға сәлем достар, мен Манс. Иә, достар, мен көп видео түсірмей жоғалып кеттім. Оның себептері сабақ болып қалды. Сабақ оқығаннан кейін сол ютубқа көп көңіл бөлмей кетіппін. Иә, достар, біздің ютуберлердің арнайы сервері бар. Ютуберлердің сервері бар дегенде біздің ютуб хаустың жері сервері бар. Сол жерге рум обзор жасайтын боламын. Видеоны бастайық. Ал достар, видеомызды бастауда кеттік. Мына жақта біздің Сако деген ойыншымыз жүр. Короче, ойыншы ғой бұл да. Негізі бұл біздің Жанель деген Жанелия ютубер деген немізде группамыз бар біздің. Ал ютуберлер сол жаққа жиналады. Мына жақта бізде кузница. Короче, мына жақта үйлер. Мына жерді сындырып кеттік. Қазір жөндеп жіберейін. Кейбір балдар сындырып кеткен. Міне мынандай кішкентай үй. Мына жерде сондай. Мына жер. Бұл жерді біреу үй қылып алған сияқты. Ал бізде мына жақта бір какой-то бір үй. Білмеймін, біздің балдар салып тастаған. Мына жақта құбыр. Мына жақта шетелдердің үйі ғой. Үйі. Соны ұқсатып тастаған балалар. Міне кузница. Мына жақта тағы да үй. Бізде екі кузница мына жақта тұр. Иә, достар, көп жоқ болып кеттім. Міне біздің сервердің несі операторы, міне Жанелия деген қыз. Иә, достар, осы жердің операторы. Иә, достар, қазір Жанелияға амандасып жібер деп жазып жіберейін. Осы жердің операторы ол. Ана жаққа мән бермеңіз. Біздің балдар білгенін істеп салып тастаған. Сәлем барлығыңа әлем дейді. Иә, осы жердің сервердің бәріңе сәлем. Ал бізде мына жақта Флоди. Бізде Флоди. Короче, ал Жанелия ютубе деген телеграм бар. Сол жақта сол жерде Флоди Гой деген бізде админ. Ал Жанелия сол жерде ашқан. Ал мына флагқа мән бермеңіздер. Просто салып тастаған біздің балдар. Іштері піскізіп тастаған. Ал біздің ютуб хаусымыз. Кеттік, ішіне кірейік. Іші осы есік алып безендірілген, әдемі жасалған. Біз арнайылап Жанелия екеуміз салған тұғынбыз. Ал мына жақтан кірсек, бұл жерде әжетхана. Біз толық жасаған жоқпыз, әлі толық жасаған жоқпыз. Мына жақта бір ас бөлме дегендей. Ас бөлме дегендей. Ал бізде екінші этажда бөлмелер болады осы жерлер. Ал осы жерлерде де бөлме болады. Тағы біздің балдар бір нәрсе салып тастапты. Осы жерден шығып, міне біздің балдар білген істеген, соған да бірақ қуанамын істеген үшін. Иә, достар, бізде, то есть бізде фалкон бар екен ғой. Иә, тегі осылай видеомыздың аяғына дейін келдік. Иә, достар, біздің осы видеомыздың соңына дейін келдік. Иә, сендермен бірге мен Манс. Осы серверге, серверін айтып жіберейін. Версия, Майнкрафт версия 1.17.41.01. Или біздің группаға кірсе Кірем десеңіздер, описанияға тастап кетемін және Ильяның ютубын да описанияға тастап кететін боламын. Иә, баршақтарыңызға сау болыңыз.